Сәлем достар, бүгін біз KFC жасайтын боламыз. Мен Инстаграмға опрос жасаған болатынмын. Біріншісі KFC-ді қалай пісіруге болады, екіншісі апталық влог. Көбісіңіз біріншісіне таңдапсыздар, KFC-ді қалай пісіруге болады. Сол себепті бүгін біз KFC жасайтын боламыз. Ол үшін бізге мінекей мынандай филе керек. Бұның үшін филе дегеніміз бұл сүйегі жоқ акарашка, тауықтың еті. Осыны біз қазір мен ертіп қойған болатым. Осыны қазір кесіп, мінекей табаққа саламыз. Әзірше бізге осы филе, доска, пышақ керек болады. Бұны жасау өте оңай. Мен бұны ертіп қойған болатым. Қазір бөліп турайтын боламыз. Бұны біз қазір біріншіні ортасынан бөліп аламыз. Мінекей ортасынан бөлдік. Және де бұны өздеріңіз қалауынша үлкен қып, немесе кішкентай қып кесіп, табаққа сала береміз. Мен мысалға осылай, біреуін, және де мынаны былайынан. Мінекей мынандай қып, және де мынандай үш бұрышты, осындай қып турап, табаққа сала берем. Мынандайларды екіге бөлемін. Мынандай кішкентайлар болады, олар ештен кетпейді. Біз мінекей филемізді турап бітірдік. Енді бізге ұн керек болады. Илегіштен біз ұнды өткізетін боламыз. Бір пиала ұнды. Осының үстіне илейміз. Мінекей илеп шықты. Енді үлкен қасықпен алып, бұны араластырамыз. Барлық жеріне тию керек. Осылай жақсылап тұрып араластырамыз. Ұн көбірек болса ештеңе қылмайды. Енді біз бөлек мінекей тағы тура осындай табаққа аламыз да, филемізді қағып, ұннан қағып, бөлек ыдысқа саламыз. Себебі біз артық ұндарды алып тастауымыз керек. Бізге артық ұндар керек жоқ. Енді біз мынау табағымыз бізге керек жоқ, сол себепті ар жаққа қоя тұрамыз. Дайындадық. Енді бұны да былай қоя тұрамыз. Бізге керек бір пиала және де бір жұмыртқа керек болады. Бір шым-шым тұз саламыз. Кішкене ғана көз мөлшерімен май құятын боламыз. Барлығын араластыратын боламыз. Тауық етімізді алып, осыны құямыз. Енді бұны араластырамыз. Бір жұмыртқа жетеді. Аз деп ойлап қалмаңыздар. Енді біз бетіне себетінді дайындайтын боламыз. Бетіне сары болып тұратын. Соны дайындаймыз KFC-дікін. Және де бізге ол үшін мынандай кукурузный хлопья керек. Бұның негізі без сахары болады. Без сахары ол зеленый түсті, ал сахармен осындай көк түсті болады. Сол себепті ойындамай қойыңыздар, без сахар, не сахар деп. Сол себепті без сахармен де себесіңіздер болады. Енді біз бұның бірінші аузын ашамыз. Мінекей аузын аштық. Және де бұны былай қайырып қоямыз да. Ішіндегі сүйін ететін боламыз. Мінекей осылай. Ішіндегі езілу керек. Қатты езіп тастамаңыздар.
осындай қылып. Енді бұны бөлек ыдысқа, мынау ыдысымыз өте құрғақ болу керек. Егер құрғақ болмаса, бұл ішіне жабысып, және де кукурузымыз суланып кетеді. Сол себепті құрғақ болу керек. Мінекей салдық бәрін. Бізге енді паприка керек болады. Мінекей көріп тұрғандарыңыздай бағасы 150 теңге. Біз мөлшермен ғана қосамыз. Егер сіз аштығылғыңыз келсе, көбірек қоссаңыз болады. Қара бұрыш, қызыл бұрышты да қосамыз. Тұзды обязательно қосасыздар. Енді бұны құрғақ қасықпен араластырамыз. Араластырып болды. Енді бұны бөлек қоя тұрамыз. Мынау филемізді, кефсемізді, яғни соны салу үшін ыдысымызды дайындаймыз. Біз бұл ыдысқа бірінші бізге фольга керек болады. Фольганы алып, осан размерін өлшеп, мен мысалға наған 2 рет істеймін. Себебі мынаяқ артылып қалды. Сол себепті 2 рет кесіп. Мінекей осылай жабыстырамыз. Енді бұның бетіне май құйып, шүтлейміз. Ыдысымыз дайын. Енді бұны осылай ыңғайлап қоямыз. Енді бізге мінекей кукурузный хлопья, және де біздің филеміз. Мінекей филемізді алып, аунатамыз. Жақсылап тұрып аунатыңыздар. Көріп тұрғандарыңыздай біздің KFC дайын болды. Енді тек қана бұны әсел пешке салу қана қалды. Мінекей KFC'міз дайын. Астарыңыз дәмді болсын.